береді. Қазақта сүндет той ежелден міндет қой, мұсылман болғаны шын құрмет қой. Дәстүрін сақтаған, мәңгі арын сатпаған, қазағым, жасай бер.